Қазір Самара-Шымкент тасжолының Храмтау бағыты бойынша өлке бекетінде көліктердің ұзын сонар кезегі тұр. Полиция жүргізушілердің куәліктері мен көліктерін тексеруде. Ал медицина қызметкерлері болса, жүргізушілердің дене қызуын тексеріп жатыр. Сонымен қатар қалаға кіруге рұқсат алған көліктерді санитар мамандар залалсыздандыруда. Қазіргі таңда қолымызда электрондық түрде планшетіміз бар. Сол электрондық планшетімізде өзіміз Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігін Ішкі істер министрлігімен дайындалып, сол жүйе орнатылған, сол жүйеге енгіземіз. Содан Ақтөбе облысымыздың әкімдігінің бөлінген тоже жүйе бар, екі жүйеге тіркейміз. Сол жүйе орталықтанған базаға өзімізге тіркелеміз, содан қай көлік қай жерге бара жатқан, қай көлік қай жерде қай бекеттен өткенін біліп отырамыз. Көлік ортақ базаға тіркеліп, жергілікті әкімшілік қалаға кіруге рұқсат береді. Алғашқы күннен бастап осы ереже жүргізушілерге түсіндіріліп жатыр. Блок бекетті полиция мен әскери қызметкерлер бақылап тұрғанның өзінде тәртіп бұзғандар болыпты. Не хотят стоять долго в очередях, они, например. Вчера даже были попытки прорыва через степную дорогу, но сразу прекратили. Ережеге бағынбағандармен қатар енішін білдірген жүргізушілер де болды. Мен таңертеңгісін келдім осы блок постқа. Маған акиматқа бар деді городской. Городской акиматқа бардым, ол жақта да іштеңе шешілген жоқ. Ешкім іштеңе білмейді. Қандай мәселемен тұрсыз? Мен үйіме қайтуым керек Храмтауға. Ал кеше ескерту жасалды ғой, шекара жабылады. Мен балдарымды каникулдан апарып тастап, түнде шыға алмай қалдым. Қай жақтан? Шымкент. Шымкенттен. Аха, мәселе қалай шешіліп жатыр? Арман. Ешқандай жалобы жоқ па? Жоқ. Бәрі кезегімен, да? Қанша уақыт тұрсыз? 2 сағат. Ну, очередь, видите, какая большая очередь. Ну, лекарство везу. Надо проехать быстро. Көліктің басым бөлігі таңғы сағат 5-тер шамасында өтеді. Түнгі 12-ден бастап блок бекетте 500-ге жуық көлік тексерілген. Мына блокпосттан тамақ өнімдерін, дәрі-дәрмектер, медицина құралдары мен өңірдегі кәсіпорындардың үздіксіз жұмыс жасауына арналған материалдарды таситын жүк көліктері ғана кіре алады. Қалған себепсіз жеткізген автокөліктерге жол жоқ. Гүлнара Жолжанова, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.